Шахарымыздың аулалары тағы бір балалар ойын алаңымен толықты. Бұл жолы Нүркен Әбдіров көшесіндегі 24-ші үйдің кішкентай тұрғындары үшін сырғанақтар мен әткеншектер орнатылды. Ойын кешенінің ашылу салтанатына жергілікті халық пен қалалық әкімдіктің қызметкерлері қатысты. Айта кетейік, аталмыш балалар алаңының бой көтеруіне жеке кәсіпкер өз қаражатын жұмсаған. Жаңадан орнатылған ойын алаңқайы Нүркен Әбдіров көшесінің тұрғындарының көңілінен шығуда. Шолпан Кәрібаева 30 жылдан астам аталмыш мекенжай бойынша тұрып келеді. Зейнеткер соңғы 10 жылда бұл аулада балалар үшін бірде бір сырғанақ бой көтермегендігін айтады. Енді міне су жаңа ойын алаңы ашылғанына немерелерімен бірге қуанып отырғандығын жеткізді. Пенсионерміз өзіміз. Немерелерді бағып далаға нетеміз. Мынандай аула жасағандарыңа көптен көп рахмет. Біздің өзі КСК-міз жақсы жұмыс істейді. Соғысының несімен осындай көркейіп жатырмыз. Сіздердің істегенде еңбектеріңіз жақсы құтты болсын. Ақ жол болсын бәрімізге. Немерелер өсе берсін. Немерелер осытып ойнай берсін. Сіздер жалықпаңыздар, бізді қуанышқа бөлене бер. Біз алғай үлкен кісілер көріп қуанып жүре берейік, кішкентай балалар өсе берсін. Балалар алаңқайын қарағандылық жеке кәсіпкер Әсел Майкажанова өз қаражатына тұрғызған. Елбасының мақаласымен танысқан Әсел туған жер бағдарламасы аясында қаламыздың бүлдіршіндеріне осындай тарту жасауға бел буған. Және бұл бастамасы ғана дейді кәсіпкер. Акция аясында қала тұрғыны тағы үш аулаға спорттық ойын жабдықтарын орнатуды көздеп отыр. Сол арқылы бүлдіршіндермен қатар ересектердің де салауатты өмір салтына бет бұруларына жағдай жасауды көздеп. Аталмыш акция аясында әлі де талай балалар алаңдары салынады деп ойлаймын. Бүгінде бізге жеке кәсіпкерлердің ұсыныстары көптеп түсуде. Жоспарда үлкендерге арналған спорттық алаң жабдықтау да бар. Аулаларында бой көтерген сырғанақтар мен әткеншектерге әсіресе кішкентай тұрғындар қуанышты. Әп-сәтте алаңқайды жаулап алған балалар алғашқы болып сынақ жүргізіп үлгерді. Горка очень понравилась, отлично, долго, но качественно строили. Мне тоже понравилась горка, особенно тот туннель, который поставили. И круглая горка. Я подальше, качественная горка. Нүркен Әбдіров көшесінде салынған алаңға енді жауапты мекеме бақылау жасамақ. Айта кетейік, бүгінде қаламыз бойынша балаларға арналған ойын алаңқайларының саны жылдан жылға артып келуде. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.